Армысыздар, құрметті көрермендер, Жетісу арнасында оқырман әдеби телеклубы. Бүгінгі хабарымыздың қонағы халықаралық шабыт фестивалінің жүлдегері ақын Мейірім Ғаламшар атты жыр жинағының авторы Батырхан Сәрсенхан. Батырхан Сәрсенхан, ақын, 2014 жылы өткен халықаралық шабыт байқауының үздік әдеби шығарма аталымы бойынша гран-при иегері, республикалық және халықаралық байқаулардың жеңімпазы. Жас қаламгер 1995 жылы 28 наурызда оңтүстік Қазақстан облысы Ордабасы ауданы Ақпан ауылында дүниеге келген. Алғашқы жырлары 2013 жылы Мұхтар Шахановтың алғы сөзімен «Жалын» журналында жарық көрді. Ақынның Қалқаман Сариннің қолдауымен басылған «Мейірім Ғаламшары» атты жыр жинағы бар. Студиямыздың қонақтарымен таныстырып өтейін. Аршын Айдынбекұлы, оқырман. Бүгінгі хабарымыздың басты кейіпкері ақын Батырхан Сәрсенхан. Жетісулық ақын Мұхтар Күмісбек. Бауыржан Мырзақұл, ақын. Және хабарымыздың тұрақты сарапшысы Қозыбай Құрман. Бір сәтке бүгінгі студиямызда 2038 жылғы Нобель сыйлығының егері қонаққа келіп отыр деп елестетейікші. Енді мен бекер бұлай айтып отырған жоқпын, көрермендерімізге түсінікті болу үшін анығын айтып кетейін. Бүгінгі кейіпкеріміз Батырхан Мырза бір сұхбатында 2038 жылғы Нобель сыйлығын аламын деп айтты. Батырхан Мырза, бұл қаншалықты шындыққа жанасатын болжам, әлде сізде көріпкелдік қасиеттер бар ма? Бұл адамның әр сәт сайын шығармашыл есі ой үстінде жүреді, кейде ішінде лава алау тақсындайды, кейде әртүрлі процестер болады. Сонда бір өзіме қойған үлкен мақсат және өзіме деген үлкен сенімділік деп түсінуге болады бұны. Неге дәл 2038 жыл? Енді былай мақсаттар қойылады, кейде былай армандар қойылады. Сол кезде осы цифр санамда тұрды. Бәлкім бір күш болар, бәлкім бұл арнайы бір Тәңірдің санаға түсірген коды шығарып. Арманыңыз орындалсын дейміз. Енді қаламда серіктерінің арасында Батырхан Мырзаны өзге ғаламшарлық деп атайды екен. Байқап отырсам, Бауыржан Мырза, Батырхан ақынмен өте жақын араласасыз. Енді осы атаудың сырын қалай түсіндірер едіңіз? Неге өзге ғаламшарлық? Батырхан бірінші кезекте ақын. Ақын ойдың үстінде жүреді, қиялдың үстінде жүреді. Кейде өзіміздің 20-ші ғасырдың жазушыларында кезігеді, жаңағы Бейімбет Майлин әйелімен бір демде ұрса кеткен екен. Сөйтіп ұрсуының жаңағы ұрсып болғасын тоқта деп айтады дейді. Неге десе, мен өзімнің жаңағы керегімді алдым дейді. Түсінбейді сонда әйел. Бұл не істегенін десе, жаңағы өзінің әңгімесінің ұрсқақ әйелдің образын қандай болатындығын көру үшін жаңа өз әйелімен ұрсып береді. Сол секілді кейде ақындардың сондай бір шорт мінезі, сондай бір қоғамның ағысына кереғар әрекеттері кейде сондай ойды тудырып жатады. Сондықтан болса керек. Ал енді осы Батырханмен мен осы бірнеше жылдың көлемінде бірге осы Алматы қаласында, Алматы шаһарында бірге жүріп келеміз, бірге араласамыз, бір қаланың ауасымен тыныстаймыз. Көп деген қызықты мінездеріне біз көәміз. Сондықтан да болса керек солай пікір айтылуы. Сіздің бір сұхбатыңызда ақындарды құртатын қандай қасиет дегенде негізгі үш қасиетті атап өткен екенсіз. Соның біріншісінде болмай жатып толдым деп жаңағы ерте атақ даңққа масайрау деген сияқты айтыпсыз. Енді қарап отырсақ, Батырхан Мырза небәрі 19 жасында үлкен сыйлықты алды мысалға. Енді осы сіздің қағидаңызбен екеуін байланыстырып айтып көрсеңіз. Болатын бала бесігінде бұлқынады дейді ғой. Сондықтан да ол бір біздің ағалардың көрегендігі болса керек. Баланың белін болып, бетінен қақпай. Иә, бетінен қақпай. Сосын әлгі болатын бала 15-інде баспын дейді. Сондықтан сондай бір баланың көкірегіндегі жанайын деп тұрған сәулесін, соның көзін ашып, бұлақтың көзін ашып дегендей.
сонда жай болса керек деп ойлаймын. Мына бәрімізге белгілі, мына шығыс шайырларының бірі Абайдың Физули Шамси Сайхали Науаи Сағди Фирдауси Қожа Хафиз бұл хаммаси мәдәт бере шағири фарият деп айтатын бәйтінде Науаи түрк халқынан шыққан шығыстың ұлы шайыры небәрі 14-15 жасында өзінің заманындағы Лүтфи деген үлкен ірі ақынды екі жол бәйтімен таңғалдырады. Екі жол бәйтімен таңғалдырады. Сонда Лүтфи оған былай баға берген екен. Балам, Әлішер балам, менің осы өмір бойғы жазғанымды осы екі бәйтіңмен алмасасың ба деген екен. Яғни бұл болатын бала жаңағыдай жастайынан білінеді. Сондықтан да Батырханның ерте жастан шабыт сыйлығын иеленуі бұл кездейсоқтық емес, бұл сол барды бағалау. Асылда жаңа қымбат дүниені көре білу дегенге саяды. Батырхан мырза, ол сізге жаңағы ағалардың берген авансы деп ойламайсыз ба? Бәлкім солай аванс болар, иә. Енді өзге ғаламшарлық дегеннен шығады, сіздің мінезіңіздегі өзгешелікті алдыңғы буын ағалардың да жаңағы байқаған пікірлерінен оқып көріп қалды. Сонда Бауыржан Қарағызұлы айтады, Батырханның кітабы өз секілді тентектеу, күтпеген жерден сөйлеп кететін мінезі бар екен дейді. Енді Қадыр ақын айтады ғой, ақынға керек ақыл көп, асаулық керек аздаған деп. Сіздің шығармашылығыңызда тентектік те, асаулық та байқалады. Жалпы сіз кімге өкпелісіз? Жалпы мен ешкімге өкпелі емеспін. Біріншіден мен пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаһу алейхи салламға еліктеймін. Барынша сыпайы мінезді, барынша көркем мінезді болуға тырысамын. Бірақ сол ішімде кейде бір өзімде түсінбей, кейде бір аласұрып, жоқ нәрсені іздеп, өзіммен өзім қатты елгізек болып кететін мінездерімді өзім ұнатпаймын негізі. Барынша адамдарға келісімді, көркем мінез жаңа сол кісіге еліктеуге тырысамын. Бірақ осындай кішкене елгізектік мінездер кейде сондай бір буырқанған іштегі тасқындар шығып кетеді. Ішкімде өкпелі емеспін, бәрі жақсы, ештеңеге өкінбеймін. Алматыда араласып жүрген ортаның қойған аты ғой, жалпы өзге ғаламшарлық деп. Енді бүгін ортамызда біздің жетісулық ақынымыз Мұхтар Күмісбек отыр. Енді Мұха Батырханның тек өзіне ғана тән ерекшелігі деп нен атар едіңіз шығармашылығындағы? Иә, шыны керек, мен ойыма жаңа ғана шай үстіндегі әңгіме есіме түсіп отыр. Сонда Батырхан айтады, бір Алматыда үлкен бір кездесу болған. Батырхан екеуміз жақсы тіл табысып кеттік, араласып кеттік. Сонда Мұха, ана бір аруды көрдің ба, кейін ол менің келіншегім болады деп айтты да. Сонда бүгін шай үстінде сол әңгіме тағы өрбіді, сонда айтып отыр, мен сол аруға үйлендім деп. Қазір менің жарым деп. Енді жаңа 2038 дегеннен шығып отыр ғой, үлкен сенім жетелеп отырған. Мен негізі Батырханға шынайық сенемін. Ол жаңағы айтып жатыр ғой, елгезектік, ішкі екпін, жаңағы Есенинше айтқанда хулигандық. Иә, ол керек та ақынға, әртүрлі мінез болу керек. Сондай қалып Батырханда бар, және ол Батырхан екенін көрсетіп тұрады да. Ол мінез Батырхандық екенін көрсетіп тұрады. Мінез дегеннен шығады, жаңа бұл жерге бір сөзге кірсе кеткім келіп отыр. Батырханның бір әдемі өлеңі бар, жаңағы тура осы мінезге сай келетін, тура Мұхтар айтып отырған сипатқа келетін. Кейде мен қыл қалдырмай шашымды алып, жұп жұмыр басым қалып, үнінен түйе қашқан бір арудың тілін тапқым келеді, сосын барып дейді. Үнінен түйе қашқан арудың енді тілін тауып, шашын алып тастап елестетсең де енді бір парадокс деуге де келе ма, кере қарлық келе ма, бір ақсырға қарсы жүзу дейміз ба? Яғни болмысында сондай не бар болып тұр ғой, жаңағы өзге ғаламшарлық десе дегендей. Енді осы тұста мен өзім оқырман ретінде бір сауал қойғым келіп отыр. Сіздің бір өлеңізде мен айтқанмен баяғы әкім сол әкім, мен айтқанмен бақытсыздың бәрі ақын деп жырлайсыз. Сен бұл жолдардан оқырман ретінде менің түсінгенім, біріншіден сіз қоғамдағы бір қатып қалған жаңа өзгермейтін жүйені сынап тұрған сияқтысыз. Екіншіден Аманхан ағамыз айтқан қазіргі өздерін бақытсыз санайтын жыларман ақындардың қатар көбейгенін айтқыңыз келетін сияқты. Шын мәнінде бұл 18 жасында, тіпті 17 жасында шығарылған өлең. Бірақ мен
бұл өлеңіме қазір саналы түрде қарсы шығамын. Бұл өлең бақытсыздың бәрі ақын деген сөзім. Бұл өлеңді жойып тастағам біраз жерлерден. Оны қазір түсіндіріп жатқым келмейді. Сол кездегі ситуациялар болды, сол кездегі ойларым болатын ол шын мәнінде. Қазір бұл оймен келіспеймін. Енді осы өлеңде тағы былай дейсіз ғой, бояуына сәнін берген сырлы әнмен жыр кітабын ақтарам деп кей шалдың, өлеңдері өлімсіреп тұрғанмен тамаша екен дей салдым дейсіз. Енді демек сіз сол кезде аға буынның шығармаларына көңіліңіз толмаған ғой. Әрине, солай болды. Өйткені мен Түркістанда оқыдым. Түркістанда неше түрлі үлкен апалар, үлкен кісілер өздерінің өлеңдерін оқиды. Шын мәнінде оларда ешқандай ғылым жоқ та. Мына Шәкәрімнің өлеңі бар. Ғылымсыз адам айуан, не қылсаң да ғылым біл. Ғылымға да керек жан, ақылсыз болса ғылым тыл дейді. Мынау Құдай адамға кішкене талант береді, сол талантты жайдақ мініп шаба беру, жауыр қылу, ол жараспайтын дүниеде. Ал көп кісілер, осында үлкен кісілер әсіресе, денесінде кішкене бір күшті абалатта, сомен арғара ізденбейді, не өзінің қайдан келгенін білмейді, не қайда кететінін білмейді. Әйтеуір. Өсі жоқ. Иә, сондай сол кісілердің сондай сөзбен сөзді құрастырып жүргеніне қатты ашынып жазған өлеңдер болатын. Енді тамаша екен дей салдым дедіңіз, ал қазір сөйтіп біреу жаңа өлеңімді оқып көрші деп сізге сынатайын десе ашық айтасыз ба? Әлде? Жоқ, мен ашық айта алмаймын. Алматыға келген өзгерген болып тұр ғой. Мен әлі сондаймын. Жалпы біреуге біреудің бір қатты қатқыл сөйлеуі, дөрекі сөйлеу, немесе сен жаман адамсың, немесе мына өлең сыны айтып, бұлай бетін қайтарып тастауын мен дұрыс санамаймын. Ол білімсіз, білімі шектеулі адамдардың сөзі деп білемін. Әркім өз биігінде самғайды, әркім өзінің, әркім өзінше жынданады деген сияқты. Біреуге біреудің қатты сынау хақсы жоқ деп ойлаймын. Ол жерде Бақыт Бедерхан ағамыз өзінің бір сұхбатында айтады, әдебиеттің мінезі ұлттың мінезінің айнасы дейді. Десек те қазір біз момақан күйге түстік дейді де, өйткені қазір жаңағыдай еле бекшейтін бір мықты сын болмай тұр дейді. Қарап тұрсақ, жаңағы сіздің шығармашылығыңызға қатысты бір сондай сын айтқан ағаларым жоқ екен, көбісі мақтап жаңағыдай қолпаштап көтермелейді екен. Енді Қозыбай аға, осы ағалардың мақтауларымен келісесіз бе сарапшы ретінде? Енді мақтау деген жаңағы Батырхан да өзі айтып отыр, шынымен болатын баланың бетінен қақпа белін бу деп, ағалардың әдебиетте қаз басып келе жатқан жаңағы бізде сарауыз балапан деп айтамыз, сондай 19 жасында, мәселе бағана дүниені айтуға болады, Әмірхан аға да сол 19 жасқа жалпы жас ақын атануға байланысты кезінде әдебиетке уақыт жас өлшем ба деген керемет мақала жазған. Артур Рембодлар туралы керемет әлем әдебиетінде классиктер болды, мықты ақындар. Бізде өзіміздегі тек қанша ақындар бар, Сұлтан Махмұттан тартып, жаңағы Төлегендер бар, Саттар Ерубаевтар бар, сол сияқты. Бұндай ақындарды үлкен ағалар жебеп, демеп, көтеріп жеткізгісі келеді. Батырханның шығармашылығында артықшылықтар туралы егер айтатын болсақ, мен оқырман ретінде пікірім. Сыншы ретінде, бір кәсіби әдебиетші ретінде емес, оқырман ретінде пікірім деп айтатын болсам, бірінші Батырханда өлеңдерінде формаға, формализммен ауырып, бір формаға бағыну жоқ деп ойлаймын. Өйткені жаңағы қарапайым ана туралы бір өлеңі бар, сол жерде де ана маскүнемнің несінен тартқан нені айта келеді да, төрт шумақ болып кетеді, кейде екі шумақ болып кетеді, екі тармақтық. Сосын басқа Түркістандағы алғашқы өлең деген өлеңі бар, тіпті керек десеңіз алты тармақтан басталады бір шумақтың. Сол сияқты бұның өлеңдеріне, шумақтарына мынау міндетті түрде қара өлеңдік төрт тармақ болу керек, болмаса басқалай өлшем қоюға келмейді. Кем кетігі болсын, басқа да дүниесін кеңінен тоқталып айта жатырмыз алдағы. Енді сондай философиялық дүниелерді және формадан шығып кету дегенді оқырман қалай қабылдайды деген сұрақты мен аршынға қойғым келіп отыр. Мен шыны керек, мен Батырханда қазақ поэзиясына өзіндік ойымен, өзіндік үнімен келген ақын ретінде бағалаймын. Және де Батырханды шын мәнінде таныған бұл 2014 жылғы жаңағы Шабыт фестивалінде лауреат атанғаннан кейін, бас жүлде алғаннан кейін Батырханның шын мәнінде өлеңдерін оқып қуандық,
сүйсіндік, осындай бір қазақ поэзиясына бір талантын келгенде шын мәнінде сүйсіндік. Жалпы маған Батырханның әлемі өлеңдегі өзіндік бір бейсана бір оқшаулығы, бір әлемі бар сияқты көрінеді өлеңдеріне қарасам. Батырханды Батырхан еткен сонау Көктас шеберханасы, адам ғұмырының кестесі, мысалға алдау аксиомасы деген өлеңдер, сол өлеңдерді университетте жүріп, студент болып жүріп, оқыдық, түрлі сахналарда оқып жүрдік, Батырханның өлеңі деп. Енді жаңағы сұрағыңыз бойынша, сол енді әр кезеңге байланысты деп ойлаймын. Енді осы оқырман дегеннен шығады, бүгін ортамызда оқырмандарымыз отыр, сізге қоятын сұрақтары бар екен, кезекті сол кісілерге берсек. Сәлеметсіз бе, менің атым Сейтқали Айгүл, мен номер 20-шы дарынды балаларға арналған лицейінің оқушысы. Мен сізге қоятын сұрағым, ақиқат аксиомасы өлеңізде, шексіздікті сыйдырған тар ғаламға, о жалғандық бітпесін жетер жерің. Егер мен өзімді алдай алғанымда, алдай алмағанымда, әлде қашан жынды болып кетермедім деген өлеңізде, айтқансыз, алдай алмағанымды, сіз сонда өзіңізді жиі алдайсыз ба? Адам баласы өз-өзін алдаумен, өз-өзін жақсылыққа сендірумен, өз-өзін жаманшылықтан алыстатумен, Хафиздің бір өлеңі бар еді. Махаббат түпсіз тұңғиық, Тәңірі ғана тірегің. Қайыр мұнан қашанда зүлмесін күдерін. Мойынсыну тағдырға мұндай да бір рахат қой, не болар деп ойласаң, опаңай жанап жүдерін дейді. Шын мәнде не болар деп ойлап, адам көңіл ылғида толқу, ылғида сан сапырылыстар үстінде жүреді ғой. Адам өзін жақсылыққа сендіру, жақсылыққа ойлау, болашаққа жақсы жоспарлар құру, жақсы армандау. Соның бәрі өз-өзін кейде алдау көрінеді, кейде сендіру көрінеді. Осы мәселелер жөнінде айтқан болады. Менің сізге қойын деген сұрағым, ішкі түйсік деген өлеңізде, өмір сүйген адамның әр баласын жоғалтудан қорқам деп айтыпсыз, тағы дейден қорқасыз өмірде? Енді өмірде талапсыздықтан қорқам. Адам баласын, Абайдың сөзі бар қара сөзінде, адам баласын ең жаман талапсыз дейді. Кейде бір жылдар осының бәрі тіпті ілім де ғылым да Абайдың тағы бір қара сөзінде бар ғой, пендеде бір іс бар жалығу дегенде, осының бәрінен жалығып кетем ба деп те қатты қорқамды шын мәнінде. Ешқашан талабым ортаймаса екен, ешқашан алға ілім білімге деген махаббатым, ғылымға деген махаббатым ешқашан ортаймаса екен, ортайып кетпесе екен деп қатты уайымдаймын сол нәрседен. Жалпы осы қазір кішкене егер қорқыныш болса, солды айтуға. Енді осы тұста жалпы сұрақ қойғым келіп отыр. Бізде әдетте алтын көпірліктерді, әдебиетті құтқарып қалды алдыңғы буын өкілдерінің ізін көнертпей жеткізді деп айтамыз, яғни оларды құтқарушы деп айтып жатамыз. Ал енді қазіргі келген жастарды кімдер деп атасақ болады? Кім болып келді? Білмеймін шын. Бұл сұраққа жауап бере алмайды екен. Мұхтар мырза. Енді біз шыны керек тәуелсіз Қазақстанның жастарымыз ғой. Еркін ойлау дүниесі бар. Әркім өзінше бір жол салғысы келеді, әркім өзінше бір сөйлеу салғысы келеді. Батырханның әдебиеттегі жолы бөлек, басқа ақынның әдебиетте жолы бөлек дегендей. Мүмкін бір оқырман Батырханның жолымен жүргісі келетін шығар, мүмкін басқа оқырман басқа ақынның жолымен жүргісі келетін шығар деген дейді ғой. Мен ойлаймын, қазіргі жастар кішкене ойлау еркіндігіне жетті ма деп бәріне. Қазіргі буын. Осындай ойдамын өз басым. Адам қатты қайғырғанда не айтқанын білмейді ғой. Сол сияқты олардың шығармашылығы да қатты сандырақтап кетті да. Сол сияқты бізде де қазір мына қоғамның абсурды, мынау алмасып жатқан қоғам, енді құрылып жатқан қоғам, қазір сондай бір дадаистік ойлар болып жатыр жастардың арасында. Сананың өз-өзімен сандырақтау, бейсаналық ойлар. Біздің әдебиет шын мәнінде... Демек бұл жетістік емес?
бір шетінен жетістік деп айтуға да болады. Өйткені біз өзгеше ойлау, мүлде мидағы бұғау, мидағы шідер қазір бұзылып кетті. Әркім өзінше жазады. Еркіндік. Еркіндік белең алды. Мен осыған қуанамын. Бауыржан мырза, сіне айтар едіңіз осыған қатысты. Жалпы айтқанда қазіргі таңдағы белгілі бір дәрежеде жастарда жаңа айтқандай еркіндік бар. Ой еркіндігі бар, сөз еркіндігі бар. Бірақ дегенмен біздің жалпы қазіргі таңдағы әдебиетімізде жалпы форма және мазмұн деген нәрсе бар ғой. Бізде форма жақтан таңғалдыру қазір не қайбыл. Формамен таңғалдыра алмайсыз. Ең бастысы мазмұнда жатыр. Бұрын соңды айтылмаған ойды айту осыған баса назар аудару керек деп ойлаймын. Яғни қазіргі қаламгерлер жаңалық ашып, өзін мойындату негізге қояды деп айтқымыз келеді ғой. Мен түсінуімше. Сол жағдай бар. Жауабыңызға рахмет, Тұрхан мырза. Қазір енді өзіңізбен қатар жазып жүрген жас қаламгерлер, соның ішінде ақындар көп. Енді маған қызық болып тұрды. Сіз кімдерді мойындайсыз солардың ішінен? Кімді оқисыз? Енді жақсы жазатындар бар. Қазір алға шығып кеткендер, ізденісі барлар бар. Бірақ олар өте аз болып тұр. Қазір әлеуметтік желі шықты. Көптеген өз ізденістерін әлеуметтік желідегі бір Румидің цитатасын оқып алып қорытындылайтын адамдар пайда болды. Осы интернет пайда болғалы, сондай кішкене ғылым білімнің мәртебесі ізденетін жастар төмендеп қалды кішкене. Мен соған қынжыламын. Ал былай өз замандастарымнан да, алдағы буыннан да үйренетін жақсы жазып жүргендер бар. Нақты атын атап түсін түстегім келмейді. Бізге сол қызық болып тұр ғой, нақты кімді айтар екен деп сізді. Жақсы, енді әр ақынның шығармашылығына бет бұрыс алып келетін бір айрықша өлеңі болады ғой. Сізден қонақ кәде сұраймыз. Бір ғапыл деген өлең оқып берейін. Өтті деді өмірден сол адамды. Сыр қалды, бөз қалды, сарай қалды. Сарай іші ақ түтек борай қалды. Мен ойландым. Демек, оның күдігі күлген өтті. Өксігені, өпкені дүрмек өтті. Ән салғаны, әр неге тамсанған, қуанғаны қажыған шаршаған. Шілдешінде, қырқүйек қарашады. Көнермеген сезімін еске алғаны, естелігін өткеннің жастанғаны. Жұмыс күні құрбыға кешіккен, дүйсенбіде жоспары басталған. Әдепкіде әлдекім әй деген, әріректе суынған ой дерек. Әмиянын салғаны төс қалтағы, әуесімен әдемі сөйлегені, өтті бәрі, өкпесі өзге адамға. Үңілгені сарғайған жазбаларға, үңілгені сарғайған альбомына. Сағыныштың күлтесі маздағанда, терезеден күмістей қар жауғаны, алдағаны, өзінен алданғаны, алқаптағы жап-жасыл қарбыздардың, таңдай алмай бірісін дал болғаны, айлы түнге, ақ түнге көз түккені, көзілдірік күртеше сөздіктері, үңілгені ұялғаны тұңғыш рет жаралдында. Үнсіздікте жанары үздіккені, өрілмеген, өрілген қыз бұрымы, сыбыр сөзі, көктемгі күзгі мұңы өтті бәрі. Бауырлап көшкен бұлттай, өтпегені бір ұс ізгілі. Мен бір өлең оқып берейін. Жалпы адам баласына ортақ мәңгілік өшпейтін, тозбайтын бір тақырып болса ол махаббат қой. Батырханның бір махаббат түсінігі деген әдемі өлеңі бар. Соны оқып берейін. Сізге еткелі қара бұлтын жамылып күзді өтпеді. Жоқтаусыз уақытымды сал десіме тоқтаусыз тырналардың тізбектері. Шапағатым, тағдырымның қайталап қатал атын, кейде мен таңғалмай-ақ қатар қойы маңдар мен адамдардың махаббатын. Заңды бәрі, тәнге біткен құмарын қандырады, сезіндеуде сезімнің мәнді мәні мәңгі сүйу, сәбидің сандырағы. Әңгайналар, қозы менен баянға таңдай қағар, мезгілсіз жер құшқаны үшін ғана махаббат тұғырынан танбайды олар. Ер деседі, еңлікпен кебекті сен кешегі, төлеген мен қыз жібек қосыл сегір махаббат бар дегенге сенбеседім. Өртену, жану дада, сездірме аңсап күткен аруға да, ғашықтық жақын жанның жүрегінде жылт еткен сағыныш боп қалу ғана. Алматыға келген Батырхан мен Түркістандағы Батырханның айырмашылығы бар ма? Енді мен Түркістанда жүргенде өмірде өлеңнен басқа ештеңе бар деп есептемейтін. Адамдарды
бар деп есептеймін, шынымды айтсам. Адамдар жайлы мүлде ойланбайтын. Менің өмір сүру графигім солай болатын. Таңғы сағат 5-те тұрамын. 5-те міндетті түрде оянамын. Сөйтіп 5-тен 12-ге дейін кітап оқимын. Сөйтіп 12-ден 1-ге дейін тамақ ішемін. Бірде қайтып кітап оқуға отырамын да, содан түнгі 12-де сразу ұйықтап қаламын. Сонда күніне 5-ақ сағат ұйықтаймын. Кейде аптаның кей күндерінде түркі тілдес кітапхана деген үлкен Құлбек Ергебек деген үлкен әдебиеттанушы сыншының кітапханасы болды. Соның кілтін сұрап аламын да, сол жерде ұйықтайтын. Түнгі сағат 3-те ұйықтаймын. Сөйтіп таңғы 6-да кітапхананың кілтін беріп кетеді. Сол түнде өзім ғана қаламын кітапханада. 3-те ұйықтап таңғы 6-да тұрып, қасында Ғабит деген жігіт болды. Жазушы, жас жазушы екеміз. Таңғы 6-да тұрамыз. 3-ақ сағат ұйықтауымыз керек. Сонда бұл өмір өте тез өтеді. Бұл уақыттарда шек жоқ. Сондықтан біз әр уақытымызды Мағауинді іздеген сияқты. Немесе анау кім Марк Твеннің, Марк Твен ба? Джек Лондонның ба? Мартиниден деген. Джек Лондон. Соның не сияқты әр уақытымызды былай санамалап жұмсауымыз керек. Әр уақытымыз іздеген істеп, одан солай жұмсайтын. Ал Алматыға келгесін, өлеңнен басқа адамдарда өмір сүріп атқанын көрдім. Өлеңсіз-ақ адамдардың өмір сүре алатындығын көріп, қатты жаным жаралын. Сөйтіп, 3 айдай мен өз өзіме келе алмадым. 3 айдай жатып қалдым өз өзіме. Ондай да өмір, анау Будданың бар ғой, алғаш сарайдан шыққан Будда сияқты. Сиддхартха Гаутама әкесі үлкен кәмелетке толғанша сыртқа шығармайды, қорғанның сыртына. Ауруды көрмейді, іштеген көрмейді, тек пәк адамдарды көреді. Сыртқа шыққасын бір кезде ауырғылар, мынау кім бұл ауру. Сосын қайыршыны көреді, мынау кім қайыршы, өмірде бұндай адамдар барын біліп, жүрегі жараланады. Сол секілді мен қайыршыларды көріп, көшеде жылайтын. Сондай бір керемет сезімдер болатын. Адамдар неге бұндай, неге біреу бұлай, біреу бұлай. Теңсіздік жыры деген өлең жаздым. Біреу бай, біреу кедей. Алматыға келіп, айырмашылығы жаңаға осындай деп білемін. Кішкене өлеңнен басқа да өмір бар екенін кішкене көргенім болды. Айырмашылығы сол. Расымен бір оқу есіме түсіп тұр, бір үлкен кісілердің айтқаны болатын, автордан шатасуы мүмкін. Горки өз-өзін жаңа орындыққа байлап қойып, сөйтіп жазған екен да шығармасын. Сосын оны әбет уақытында немесе белгілі уақыт белгілейді, біреуге босатқан. Жаңа тамақтану үшін немесе тысқа шығу үшін. Сосын қайтып байлап кеткен екен де, байлап отыр жазған. Сондай дүниені Батырхан сөзінен байқап қалдым да. Расымен сондай бір жанкештілік керек шығар әдебиетке. Әдебиетке адалдық дейсіз бе? Адалдық, иә. Сіздің бір жылға атты өлеңізде, сен үшін шайыр боп жеткенде ауылға қайдасың қарағыз, жылаған бейнем тұр айнада, жымиған бейнем тұр газетте. Бір жылғы тәп-тәтті ойлардың күнәсін бақылап, күнәлі өмірдің біріне айналдым, кім үшін ақымақ деп жылайсыз. Енді сен үшін шайыр боп жеткенде ауылға деген, енді демек сіздің ақындығыңызды, шығармашылығыңызды шыңдауға, шұтай түсуге бір қыздың әсері болған ғой. Әрине, мен ғашықтық деген нәрсені өте ерте сезіндім. Ауылда теледидар жоқ болды ғой біздің кезде. Біздің үйде ғана бір жақсы теледидар сатып алып, сол бүкіл кино көруге біздің үйге келетін адамдар. Сол кезде қыздарын арқалап келеді бір кісілер. Сол бір қыз сол кезде ғашық болып. Кәдімгі 5 оқиым сонда, 4 оқиым, немесе 6 оқиым, үйге кеп тамақ ішпейтін. Қатты ғашық болып қалған соң. Біреуге деген өлеңдер жазып жүрдім сол кезде. Ол кезде неше жастасыз? Сол 15-14 жаста ғой, 13 жаста. Сен жүрегімді сезесің бе шартарап, білмеймін мынау оған да есім ауды ма, жаңғырықта тұрғай әне қайталап. Сезімнің бір түйірін сезінсең қимас едің ойланаумын делгенді. Сен ойлап әзімдеймін тау басында адасқан деп жаңа әзім әңгімесін оқып не ағылып. Сондай арнап өлеңдер жаздық. Сол қыз менің жігерімді жанаған қыз болды. Қатты мен қалайды, мен саған қырсыққанда ақын боламын дедім. Сондай өлеңдер жаздым. Лапылдаған, оғымен атылмаған, арман болып қалдыңа уақырмаған. Енді сенен аянбай ақымдалам, мен саған қырсыққанда ақын боламын.
өлең болам, өзендей тасып толған, асық барман, білмеймін, ғашық барман, өшіп толған, сөнбейтін сезім болам, саған ұқсас 80 қыз ғашық болған. Деген сияқты бір өлеңдер жазған, немесе алғашқы махаббат деген кішкене балаларды жазған, бірақ енді олардың бәрін тартпама салып тастадым мен. Сондай... Яғни сіздің ақын мен... болып қалыптасыңызға махаббат, сүйіспеншілік әсер етті дейсіз ғой, бәрекелді. Сондай бір өлең ертең атымды айтып жыласар Еуропа арулары деген сияқты бір өлеңді жазған болатын. Өз-өзімді жігерімді қайраған болатын шығар бәлкім махаббат. Кезгілген... Енді Нобель алғаннан кейін болашақта Еуропа арулары мүмкін сізді армандап жылайтын шығар көздеріне жас алып. Ғашық болған қыздар туралы айтып жатсыздар ғой. Бірақ Шәкәрім айтады, менің жарым қыз емес, хақиқаттың шын нұры, оны сезер сіз емес көзге таса бұл сыры дейді. Мұқағали айтпақшы, поэзия махаббатпен басталып, парасатпен аяқталады дейді. Енді махаббат басқа махаббат. Енді парасатқа ұласып жатқан жай бар, дегенмен кейінгі тағы бір ақындарымыз айтып жатыр. Махаббаттан басталып, парасатпен кемелденіп, ақиқатқа ұласады дейді. Сонда Шәкәрімнің айтып жатқанда осы менің жарым қыз емес, хақиқаттың шын нұры. Ол ақиқат дегеннен шығады. Асқар Сүлейменов ашық айту, анық айту болғанымен ол ақиқатты айту емес дейді. Сіз қаншалықты ақиқатты жырлай алып жатырмын деп ойлайсыз? Көп адамдар ақиқатты айтуға күші жеткенмен, оны тануға күші жетпегенде әлі. Сондықтан мен бірінші ақиқатты танып алуым керек, сосын барып айтамын бұл нәрсені. Уақыт еншісінде дейсіз ғой. Осы тұста Бақыт Беделхан ағамыздың тағы да бір сұхбатынан үзінді келтіргім келеді. Сонда айтады, ақындар мақтаншақ болады және әр уақытта елдің назарында жүргісі келеді. Кез келген ақынды құртудың бірақ жолы бар, оларды жай ғана елемей қойсаң болғаны дейді. Осы пікірмен келісесіз бе? Келісуге болады. Ақынды елемеу, жалпы шығармашылық иесін елемеу, оған белгілі бір деңгейде зақым келтіреді деп ойлаймын. Мәселен, Фирдаусида, шығыс шайыр Фирдаусидің Махмұт ханға барған кезде әрбір жолына бір алтын береді деп ойлайды ғой енді. Бірақ ол алтын бермей, өте аз не беріп, оны елемей қуып шығады. Бірақ кейін қадірін түсініп, қайтадан керуен жіберіп сол ақынға. Біз барлық сый-сияпатты түйемен жіберген кезде, бұл жайлы Гейне өлең жазды, Фирдауси деген баллада жазды. Сол кезде алдынан Фирдаусидің табытын шығарып бара жатады. Кеш қалады да. Сый-сияпаты енді келе жатқан кез қалады. Сол сияқты әр талант өзін көз тірісінде елену керек, оған тиісінше қолдау көрсету керек деп есептеймін. Сіз кейде мен атты өлеңіңізде жұмияр қуаныштай қашан қайғым, неше алдандым, әлі де неше алдаймын, ең ұлы өтірікті кешкеніммен ең ұсақ өтірікті кеше алмаймын деп жырлайсыз. Сіз үшін ең ұлы өтірік деген не? Ең ұлы өтіріктер өте қарапайым болады. Адам сенімін алдау, үмітін алдау деген сияқты. Сол нәрселерді айтқым келеді. Үмітін, сенімін алдау, ол үркен өтірік деп білем. Және оны кешіруге болады деп есептейсіз ғой? Енді кез келген нәрсені кешіруге болады ғой, оны айтқанда. Кешіруге болады кез келген нәрсені. Сөздің реті келгенде, сөздің ата сөйлетіп, сөздің реті келгенде айтпасақ, мәселе жаңағы ең ұлы өтірікті кешкеніммен ең ұсақ өтірікті кеше алмаймын. Яғни бұл да өлеңнің шумағының соңғы екі тармағындағы дүние. Бұдан басқа да мәселе азабыңа көнейін ей қара өлең, мазағыңа айналдырма тек мені. Болмаса шын бақытты болмаспын бәлкім күнім, шын бақытсыз болмаймын бірақ та мен. Осы сияқты жаңағы бір қазіргі жалпы жастар әдебиетіндегі бір өлең құрауға, айтқыштыққа бейімделген бір тармақтар. Бағана Батырхан айтып отырғандай, шынымен мүмкін осы өлеңдерді бір шығармашылығында келесі бір биіктерде санасынан алып тастаған да шығар деп ойлаймыз. Әйтпесе бұл ақынға қазіргі жастар поэзиясындағы бір ауру деп айтуға болады. Формализммен ауру, жалпы бұндай дүниелер ешбір абырой әкелетін дүниелер емес ау деп ойлаймын. Сосын мәселе қарапайым одан басқа да өлеңдерінде бар. Егер бұл бір өлеңде, сосын бұл жерде автордың өзінің жеке басындағы шындықты басқаларға таңу көп деп кезігетін сияқты. Және бұл өлеңдердің барлық автордың жеке дүниелері, мәселе Елпіл деген ағамның алғысынан
етікшінің қарғысы қымбат маған дейді. Ана бір ұйқастық дүниелерге ғана неткен сияқты. Өйткені енді елпілдеген деген бір жақсы сөз өзі. Елпілдеген ағамның деген алғысынан етікшінің алғыс деп тұрғаннан кейін де осы сияқты сөздер. Сосын екінші, енді бұл Батырханға ғана байланысты емес, қазіргі жас ақындар поэзиясындағы бір кемшілік деп айтуға болады. Жаңағы дадаизм дейміз ба, постмодернизм дейміз ба, осылардың барлығындағы бір сөзге тоңтеріс қарау. Поэзия сөзден биік тұрады. Жалпы сөз оның тек қана құраушысы, бір материал ретінде ғана пайдаланатындар. Қарапайым мәселе, Батырханның бір өлеңінде айтқым келеді. Шашынан сырғы бағыромалы көрші әйел үйге қашып келгенде деген, бұл анамның үнсіз жылап тұрған деген өлеңінде бір қатты қателік жоқ. Мәселе, шашынан сырғы бағыромалы. Мен оқырман ретінде айтатын едім. Мәселе, сырғып емес, қазақ сусып дегенге келеді. Енді сырғып деген бізде уақыттық кеңістік дүниелер, мәселе, уақыт сырғып кетеді. Кеңістік дүниелер болады, ал бұл жерде сусы бағыромалы. Оромалдың сусып кетуі бұл жерде жаңағы ол маскүнемнің әйелі. Яғни жылап келеді, орамал басынан сусып кетеді. Бұл қазақтың сөзінің энергиясы бар, әрбір сөзінің өзінің орны бар, жаңағы қоятын сол сияқты, кірпіші бар қаланатын деген сияқты. Осы сияқты нәрседе жас ақындар соның ішінде Батырхан бүгін кейіпкерімізге байланысты осындай дүниелерді ескерткен келеді, бір қаламдасы ретінде, жалпы бағдарламада оқырман ретінде. Әрине, қозыке, жақсы айтып отырсың. Жалпы менің бір бағым бар, бір сорым бар да. Мен ерте танылу бір бағым шығар кейде, бірақ оның соры менің сол 17-18 жаста жазған бір өлеңдерім шығып кетті де, бар аренаға шығып кетті де. Мен соған кейде өзім іштей налыйым да. Мына жаңа қозыкең айтып отқан сол 17 сондай, мен етікшінің қарғысы деген сияқты бір сөздер, немесе бір алжыған деген сөздер, бір көріксіз сөздерді қолданғым да. Қазір солардың бәрін бір интернетке жарияланған көп нәрселерді де өшіріп тастағым келеді. Мен нақты бір осы алда жинақтайын деп жатырмын, бұйыртса сол қателіктердің бәрін алып, міне мен мына кітапты оқыңдар, міне осы да менің жаным деп сол кітапты ұсынғым келеді. Шынымды айтсам, бұл 17-18 жаста ізденіс жолындағы өлеңдерімнің бәрін бәр жерден алып, тартпаға салып тастап, бір шынайы кітабымды ұсынғым келеді. 2030-дың алғашқы баспалдағы ғой. Қозыбай аға, сізге бір сұрақ қойғым келеді. Бағана екі рет пікір білдірдіңіз, басында формализммен ауырмайды деп айттыңыз. Бірақ екінші пікіріңізде формализммен ауырады деп айттыңыз. Енді осыны... Бұл жерде бұнандай дүние. Формализммен ауыруды қазіргі жастарға байланысты айттым. Жастарда формализммен ауыратын ақындар көп. Ал менің айтып отырған Батырхандағы жаңағы соңғы нелерге салып қайталау, бұл жас ақындардың қадыршылап кету, жаңағы бұл бір школаның, мектептің деңгейінен шықпау дүниесі. Енді бағана мен басында бірден бұл дүниені айтпағаным да сол, өйткені хабар барысында Батырхан өз шындығын айтар, кей өлеңдерінен өз сол күткенімдей болды, бір өлеңдерін мен сызып тастағам дегенді айтты. Сол себепті де бұл пікірім Батырханға біріншіден ауыр тимейді деп ойлаймын. Екіншіден бұл осы оқырманды көріп отырған келесі жас ақындарға да, жас қаламгерлерге де ой салады ау деп ойлаймын. Өйткені бұл бір шынында жәшік құрау сияқты қазіргі өлеңдегі, былай жатқанда бір саналы түрде жасалатын дүние болып кетті. Ал Батырханның соңғы жаңағы ізденістер шығармасында шынымен Бауыржан айтып отырған нәрселерді байқадық. Мәселе, еркіндік, жаңағы бағана айтып отырғанда Ерлан Жүністегі еркіндік, бұл жаңағы шығыстық ақындағы, шығыс шайырларындағы керемет кездесетін бір ырғақ дейміз ба, өлеңдегі бір кеңістік дейміз ба, сондай дүние. Менің айтқан пікірім жаңағы жалпы жас ақындарға байланысты айтылған дүние. Енді хабарымызды қорытындыласақ, Мұхтар мырза, сізден бастасақ. Таласбек Әсемқұловтың бір тамаша сөзі бар. Салюттер мен фейерверктер жарылып біткеннен кейін аспанда тек шын жұлдыздар ғана қалады деп. Сол шын жұлдыздың бірі Батырхан болсын деп тілеймін. Аршын мырза. Жаңа сөз арасында бір сұрақ қойылды ғой. Алтын көпірліктен кейінгі бүгінгі қазақтың жас әдебиетшілерін, ақындарын кім деп бағалауға болады деген.
мен бүгінгі оқырман ретінде осы күнгі буынды әлемдік аренадан оқшау жатқан қазақ әдебиетін сол деңгейге алып шығатын бір трамплин ретінде көргім келеді, елестеткім келеді. Сол бір буынның белді мүшесі болуына тілектесін Батырханға. Өзінің арманына жетсін, Нобель сыйлығын алсын. Жалпы мына біздің ұстаздар айтады, әдебиеттанушы ұстаздарымыз айтады, басқа ғалым ағаларымыз Мекемтас Мырзахмет секілді басқа да осы көзі ашып көкірегі ояу ағаларымыз айтатыны бар. Қазақ әдебиеті, қазақтың поэзиясы, прозасы, қазақтың жалпы ауыз әдебиеті, фольклоры дейміз, ешбір халықтан кенде емес. Салыстырмалы түрде қарасақ, біздің әдебиетіміз өте бай. Оған біздің осы соңғы жылдары шығып жатқан мынау бабалар сөзі деген, басқа да әдеби жәдігерлер 20 томдық, басқа да осында шығармалар, сосын кейінгі қазіргі таңдағы мына совет үкіметінің кезінде жазылған шығармалар, одан кейінгі алтын көпірліктердің жазған шығармалары, көз тірі классиктеріміз, соңғы соның ізін жалғап келе жатқан осында жас ақындарымыздың өлеңі әлемдік деңгейде оқшау дара шығып, осында жастарымыздың арқасында кеңге таныла берсін, кеңге өрісін жайы берсін деп тілейміз. Осының басқасында, көшбасында осында Батырхан секілді азаматтарымыздың табыла беруіне тілектесімін. Жаңа айтып отырған Абайды, мәселе, Мекемтас Мырзахмет айтып отырған, кванттық физикамен зерттейді ғой, енді үлкен ілім, үлкен дүние. Сондай ақындар қазіргі жаратылыстың, табиғаттың тіпті академиігі болу керек шығар деген дүниеге қосыламын. Батырхан сол жаратылыстың шын мәніндегі академиігі, жаңағы бір шын мәніндегі хақтың аманаттаған аманатының ақыны болса деп тілеймін. Батырхан мырза, енді 20 жылдан кейін бұйыртса сізден Нобель сыйлығының иегері ретінде сұхбат алып отыруды жазсын. Хабарымызды Батырхан ақынның мына бір өлең жолдарымен аяқтағым келеді. Өз уақытын босқа өлтірген әрбір адам айыпкер. Сондықтан құрметті көрермендер, әр ісіңіз пайдалы болсын дегіміз келеді. Жүздескенше аман болыңыздар.